Барлықтарыңа сәлем. Мен Астана қаласы, Қазақстан елінен келіп отырмын. Осы Европа жеріндегі Испания қаласына бірінші рет келдім. Негізінен мен Турция қаласында болған. Енді осы өнер көрсететінің алдында мен онша қатты қобалжып тұрған жоқпын, себебі мен оның алдында да бірнеше конкурстарға қатыстым. Осындай халықаралық, республикалық, қалалық десек те болады. Осы халықаралыққа мен келгеніме өте қуаныштым. Осы конкурсқа мен негізінен екі өлең және де монологқа келдім. Федерико Гарсия Лорка, яғни испан елінің жазушысы, ақыны десек те болады. Сол кісінің гитара деген өлеңін маған Бауыржан Қарағызұлы деген әдеби порталының ақыны маған сол өлеңді аударып берген болатын. Сондықтан да мен оны оқитын болам, және де Оралхан Бөкейдің Алтай монологынан үзінді. Соны оқитын болам. Маған гитара неліктен сол өлеңді алдың десем, мен айтар едім, мен гитараны тыңдағанда өзіме бір құлағыма жағымды естіледі, ал Алтай жерін маған табиғаты ұнағандықтан да мен сол монологты таңдадым. Менің қарсыластарым десем де болады, оларға сәттілік тілеймін, және де өзіме де сәттілік тілеймін. Сондықтан да оларға тек қана қобалжымасын, алға дегім келеді. El primer premio se entrega a Akgul Zharylgassyn, Astana, Kazakhstan. Наши поздравления, Акгул!